Атырауда вакцина алда ақшалай сыйлыққа ие бол ұтыс ойынның алғашқы жеңімпаздарына ақшалай сертификаттар табысталды. Ұйымдастырушылардың айтуынша лотереяның әділ өтеуін тәуелсіз бақылаушылар жіті қадағалаған. Шара екпе алушыларды ынталандыру мақсатында ұйымдастырылған. Осылайша алғашқы 10 жеңімпазға 200 мың теңгелік сертификаттар табысталды. Олар қызылқоғалық Сахи Қалымбетов, құрманғазылық Асланбек Елемесов пен Ержан Махмутов, Жылой ауданының тұрғыны Батырбек Төлеуғали мен атыраулық Гүлбаршын Мұхамбетова, Иван Юрков, Аслан Мұнбаев, Роман Диаров, Аслан Мұхамбетов және Рамил Утегуловтар. Айта кетейік, жеңімпаздар тікелей эфирде кездейсоқ сандар генератор арқылы анықталды. Ұтыс ойыны 30-шы қазанға дейін жалғасады. Жалпы жүлде қоры 40 миллион теңгені құрайды. Шүгіні алдым. Авангардта 9-шы поликлиникада алдым. Авангардта патанатомия мекемесінде жұмыс жасаймын, моргта. Соның бастығыммен, іштегі врачтармен бәрімен бірге барып алдық. Ешқандай зияндығы жоқ, ешқандай ауырған жоқпыз, жеңіл қабылдадық. Кеше телефон соққанда сенің кіремей, сенің кіремей, сосын инстаграмнан, сосын ютубтан көріп барып, естіп барып, сонда келіп отырмын қазір. Телефон соқты. Сіздерге көп рахмет, осындай ұтыс ұйымдастырып жатқандарыңызға. Ұтыске ие болған 10 біздің жерлестеріміз соған бүгін 200 мыңнан сертификаттарын табыс етіп басталды. Енді оның шынайы екенін айта кетуім керек, және бұл әлде де жалғаса береді. Себебі біздің бұл ойынымыз 200 мыңнан 2 миллион 10 сертификат 3 ай бойы ойнатылады. Сол себептен шілде айында және тағы да 3 миллионнан 2 сертификат ойнатылады. Тамыз айында 3 миллионнан тағы 2 сертификат ойнатылатын болады. Және қазан айында 1-ші ақпаннан бастап екпе алған жерлестеріміз 30-шы қыркүйекке шейінгі қорытындысымен 10 миллион теңге енді біздің бас жүлдеміз. Барша жерлестерімізге сәттілік тілейміз. Ұтысқа ие болыңыздар.